Сәлеметсіздер ме оқушылар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Керқұла атты Кендебай ертегісі. Бүгінгі сабағымыз негізделген оқу мақсаты әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау. Бүгінгі сабақ барысында кездесетін әдеби терминдермен танысып өтейік. Әдеби жанрлар: ауызша және жазбаша жазылған көркем шығармалардың түрі. Шығарманың сюжеті: шығармада баяндалатын оқиғалардың тізбегі. Шығарманың фабуласы: шығармадағы тұтас оқиғалар мазмұнын қысқаша баяндау. Шығарманың композициясы: шығарманың құрылысы. Шығармада баяндалатын оқиғалар тізбегінің рет-ретімен орналасу ерекшелігі. Ең бірінші балалар, ертегі дегеніміз не? Соны еске түсіріп алалық. Ертегі ауыз әдебиетінің бір жанры, қиялдан туған туынды. Ертегі қара сөз түрінде айтылады, кейде өлең түрінде кездеседі. Ертегілер ертеде ешкі құйрығы келтеде, баяғыда бір бай болыпты, немесе бұрынғы заманда, баяғы заманда деп басталады. Соңы сөйтіп мұратына жетіпті деп үнемі жақсылықпен аяқталып отырады. Ертегіде халықтың әдет-ғұрпы, тұрмыс тіршілігі, тарихы, мұңы мен арманы айтылады. Қазақ ертегілерін академик Мұхтар Әуезов тақырыбы мен мазмұнына қарай 3 топқа бөліп көрсеткен екен. Қиял-ғажайып ертегілері, хайуанаттар туралы ертегілер және шыншыл ертегілер. Қиял-ғажайып ертегілерінде аңшы мергендер, алып күш иесі, қайратты жігіттермен қатар қарапайым шаруа адамдардың да ерліктері мол орын алады. Соның бір айқын мысалы Керқұла атты Кендебай ертегісі. Ендеше Керқұла атты Кендебай ертегісінің фабуласына тоқталайық. Ертегі оқиғасы 2 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімінде Қазанғап дейтін кедейдің Кендебай атты баласының тууы, ел үшін жасаған қызметі баяндалады. Екінші бөлімде Кендебайдың ерлік істері айтылады. Ертегінің оқиғасы Кендебайдың іс-әрекеті арқылы дамып отырады. Кендебай кәдуілгі бала емес, күн сайын өсетін, 6 жылда алпамсадай жігіт болған ғажап бала. Алып күш иесі Кендебай әке-шешесіне көмектесіп, шаруа қарап, аң аулайды. Аң мен құс етіне Қарасудың бойындағы қара үйлі кедейлерді қарық қылады. Пері патшасына тұтқын болған Мергенбайды құтқару үшін аттанып, сол жолда 7 басты алып дәумен, жалмауызбен, ақырған арыстанмен айқасып жеңеді. Алтын құйрықты құлындарды аман алып келіп, хан қолына табыстап, жау қолында болған Мергенбай батырды құтқарып, елде қалған баласымен табыстырады. Ерлігімен танылып, пері қызына үйленіп, мұратына жетеді. Кендебайдың батырлық істері көп жағдайда оның тұлпары Керқұлаға байланысты болады. Керқұла айшылық жерге аттап жететін тұлпар ғана емес, ол батырдың серігі, қысылғанда адамша сөйлеп дем берер досы болған екен. Бұндай бейнелердің бәрі де ертегінің қиял-ғажайып ертегі екендігін танытатын сипаттар. Керқұла атты Кендебай ертегісі өзінің тілі жағынан да, көркемдік ерекшелігі жағынан да елеулі ертегілердің бірі. Аз сөзге көп мағына сыйдыра айтып, бай тілмен көркем образ жасауынан мұнда халық тілінің зор байлығы толығынан пайдаланылғандығы аңғарылады. Енді келесі балалар сюжеттің композициялық құрылымына тоқталайық. Еске түсіріп алайық. Сюжет дегеніміз не еді? Сюжет шығармада баяндалатын оқиғалардың тізбегі. Ал оқиғалар тізбегін рет-ретімен орналастыру шығарманың композициясы болады. Шығарманың композициясы оқиғаның басталуы, оқиғаның байланысуы, оқиғаның дамуы, оқиғаның шиеленісі, оқиғаның шарықтау шегі, оқиғаның шешімінен тұрады. Ендеше Керқұла атты Кендебай ертегісінің оқиғалар тізбегін тізіп өтейік. Оқиғаның басталуы бұл шығармадағы кейіпкерлердің өзара қарым-қатынасқа түскенге дейінгі хал жағдайы, тіршілік қоғамдық орта ерекшелігі. Ал енді ертегідегі оқиғаның басталуы Кендебайдың дүниеге келуі, Кендебайдың Керқұла атты таңдауынан басталады. Оқиғаның байланысы: шығармадағы тартыстың туындау себебі.
Ал ертегінің байланысы бұл жетім баланың тағдырымен танысуы. Келесі оқиғаның дамуы. Адамдардың өзара қарым-қатынасынан, қимыл-әрекетінен туған түрліше жағдайлардың шиеленісуі. Ал ертегідегі оқиғаның дамуы Кендебайдың елін қорғау үшін жорыққа аттануы. Оқиғаның шиеленісі. Оқиғалардың дамуы өз шегіне жетіп, шешімін таппаған жаңа оқиғалар легінің пайда болуы болса, ертегі оқиғасының шиеленісі Кендебайдың дұшпандар елінде сынақ сапарға жіберілуімен айқындалады. Шығарманың шарықтау шегі бұл сюжеттің дамудың ең жоғарғы сатысы. Адамдар арасындағы қарым-қатынастың мейлінше күшейіп, өрбіген жері. Ертегінің шарықтау шегі Кендебайдың сынақтардан өтуі. Оқиғаның шешімі шешуші кезең, күрделі күрестің бітуі. Ертегінің шешімі ханның Кендебайға сый-сияпат беруі, ел жұртының қуанышы. Сонымен балалар, бүгінгі сабақты қорытындылай келе, біз бүгінгі сабақта ертегі жанрын еске түсірдік. Әдеби терминдерді үйрендік. Керқұла атты Кендебай ертегісінің фабуласымен таныстық. Ертегінің сюжеттік дамуын, яғни оқиғалар тізбегін талдап, композициялық құрылысын анықтадық. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.